Ақтауда Құрбан айт мерекесінде бір күнде 100 отбасына көмек берілді. Кешеден бері құрбандық шалғандар төрт түліктің еті мен азық түліктерді Ақтау қалалық Бекет ата мешіне әкеліп жатыр. Ал имамдар оны аз қамтылған көп балалы жанұялар мен мүгедектерге жетімшестерлерге үлестіруде. Шамамен 1,5 тонна ет таратылды. Аталған мешітте 300-ден астам жағдайы аз отбасы кезекте тұр. Былтыр қасиетті мейрамда 4 тоннадай ет жағдайы жоқ жанұяларға берілді. Алғаш рет келіппін, бірінші рет. Мана беріп жатқан айттары қабыл болсын. Жақсы, балдар жақсы қарсы алып жатыр. Айттары қабыл болсын. Жақсы, етімді де алып жатырмын бірінші рет. Сол ары қарай да маған көмектесіп жүре берсе, риза боламын осы адамдарға. Жылда осы істі жақсы амалды шараға асырамыз. Сол 3 күн айттың ішінде елді асығып келуді бізді қолымыздан келгенше сол ниет, елдің ниеті көңіл қалмасын деп сол ниет уақытында таратылсын, бұзылып кетпесін деп соны жеткізудеміз.